Жазғыра алмас жүрегім кеткен досты, тек аяймын жанарың төккен жасты. Бұл қалада бәрі бар, тек сен жоқсың, тек сен жоқсың, құдай ау, неткен жақсы. Сезім бұлқып, ой қалқып алып ұшқан, сағыныштың сен жайлы бәрі дұшпан. Көшелерде кептелген көліктердей, санам іші сан күдік сабылысқан. Бүгін-ақ бой жазып жүргім келді, еске алармыз ертең ақ бұл күндерді. Аңсадың не, шаршадың, қызықтырмас Ақмешітке бәрібір білдің бенді. Жоққа сіңіп жұтылған хабарымдай, сағыныштың сап салқын самалындай, үмітіңді үгітіп үркітетін ойладың ба қатал деп қаламындай? Ойламадың, ой қамады дерттен жаман, оралуға болмас па өткен адам? Бұл қалада бәрі бар, тек сен жоқсың, тек сен жоқсың, құдай ау, неткен жаман. Малика, қаяқтасың сен? Еңкілдейді көкте бұлт егілмей кеп, жер дүние киіп ап керім көйлек, құбыладан жел есер қобалжыған жас жігіттің жып жылы деміндей боп. Мына көктем мен күткен көктем бе еді? Гүл біткенді қырып сап бөктердегі шыр айналып билеген қара құйын көз алдымнан кетпей жүр көптен бері, көптен бері. Көз алдым астан кестең, астан кестең дүние ай, бастан көшкен жер бетіне қай кезде құлап түстің, жарығым ау? Жеті қат аспан құлатты ма құйындар құлдилатып, жалқы үмітті бір құрап, бір қиратып. Жалықтым мен сүреңсіз тіршіліктен, ширегін де ғасырдың сүрмей жатып. Сенің жаның адами мұңнан аман, мені дала кетсең ғой бұл қаладан. Жұбата алмай өлеңді аласұрам жүрегімнің ішінен іңгәлаған. Көңіліңнің аспаны күлгін еді, көңілімнің мың қатпар мұңды реңі. 6 жыл сап араға қайта оралған көктем, сенің есімің кім біледі? Мені дала кетсеңші. Перронда бәрін соның түске балап, бәлкім, мен жолда жүрмін, арт азап та алды мұң. Енді міне, біз өртенген әр түннен теріп келем қуаныштың қалдығын. Шоққа айналды шала жансар от үміт, көкірегімде көлдей мұң. Сен тұрмысқа шықты дейді ел, өтірік, ешбіріне сенбеймін, миға кірмей көңілді ой. Тыңдадым бей өзгелердің өсегін. Сондай сұлу боп жүретін едің ғой, сондай суық боп кеткенің не сенің? Ей, жүрегім, үмітіңді үзбеші, біліп тұрып бүлдіреді кейде адам. Қателіктің қайғысы емес, біз досы дұрыстықтың азабы ғой қинаған. Азабым ба көңілімнен кетпеуің, табылмай жүр жан емі. Өкініш сол өртке оранған өткенім, сен есіме салды бүгін әдейі. Рельс өмір, арт алыс та алды ұзақ, бәлкім, мен де бақытыма аз қалдым. Қимас сәттің елесі жүр жалғыз ақ перронында вокзалдың. Бар бұлақтан мөп мөлдір, бар тұмадан мұңды қалай жаныңнан тартып алам? Көзім түсіп кеткенде күрсінеді жүрегімнің тұсында жалғыз өлең, жанарыңның ішінде жарты ғалам. Қамшы тілген қам аттай сауырлығын, жүрегіңіз жылай ма жауынды күн? Жан азамды жаза алмай жүрмін әлі, жан азадай жаныма ауыр күнім. Құдай айдап кеп қалған бұл әлемге, жұлым жұлым жанымды жұла берме. Жатырымнан безініп жатырқайды, мен жазбаған секілді мұны өлеңде. Бірін ұқпай, көзіңнен бірін ұғып, жан дүнием алқам салқам ұлы болып, тілдесе алмай жүргенде ғұмырымыз тілін анау сағаттың тұр ілініп. Неше сенген көңілім, неше қалған ессіз күннің елесі еседі алдан. Мұнша қымбат болар ма бір ауыз сөз, сонша құнсыз болар ма кешегі арман? Ұқпады деп жанымды тұғырлы қыл, кеттім ау деп сүйе алмай ғұмырды бір. Адамзатқа жатармын өлең оқып қара жердің астынан күбір күбір. Беу, шіркін, тұла бойымызды шымырлатқан, жүрек тұсымызды шым еткізген, санамызға сәуле түсірген бір сиқырлы Поэзия оқылды деп ойлаймын, құрметті ағайын. Бұл кезеңде, финалдық кезеңде жеңімпазды қазір айтпайсыздар, құрметті әділ қазылар алқасы, ақылдасып аласыздар, марапаттауға шыққан кезде бірден айтасыздар. Келістік қой? Ал ақындарға сәттілік тілейміз. Сахна